Ебать, енді қашу керек, жараспай қалған. Ей, мына жақтан тағы бір адам, мына жақтан еще төрт адам мен жан жақтан қысып жатыр. Мына жақтан навык та жайып жатыр. Ей, мынау, еба. Барлықтарына ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Микош. Бүгінгі видеода біз сендермен бірге новый обновлениеда новый отрядқа қарсы топ 1 алатын боламыз. Басылмай жатып, лайктарыңды басып, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Ал біз кеттік, видеомызды бастаймыз. Айтпақшы, видеоны бастамастан бұрын, достар, менде осы каналда 1300 подписчик болды және де соған да сендерге рахмет. Ендігі бізде мақсат — 5000 подписчикке жету. Енді сендердің қолдауларыңсыз бұл мүмкін емес. Енді осы видеоны лайк басып, комментарий жазып, видеоны таратсаңдар, енді 5000 подписчикке әшейін жетеміз деген ойдамын. Ал видеомызды көп созбай бастайық, кеттік. Айбай, достар, енді біз пикке келе жатырық. Енді мына жақта бір адамдар қырылып, бір мынандай болмаса, енді мына жақта бір енді пикті өз қолыма алуым керек сияқтылау ма, достар? Енді мына жақты көреміз. Енді тірі қалсақ, енді зор болушы еді. Сразу монетаны алып алып, мына жақта прессовать ету керек қой, достар. Ей, мына жақта не ей, мә, ей, мынау өлмейтін бала ғой деймін. Мә саған! Так, енді біреуін жатқызып тастадық, отрядтың біреуі минус. Енді нормально, енді пока что нормально, достар, бастамасы жақсы. Енді мына жақтан бір екі адам қырылып алса. Мә, ей, достар, ебать, достар, сразу екі адам минус па, не? Мынау өз өзімен жүгіріп жүр ғой, ебать. Мынау бағана атысып жатқан жерге келген ау. Пока что енді нормально. Енді, достар, бізде түсе сап екі киллді істеп алдық, енді қоржынымызға алып алдық. Ей, мына жақтан бір адам келіп жатыр. Мә деп бір басына кетпей қалды, достар. Мынау Вуконг қосып қоямын еще. Ей, басына тимей жатыр. Мә, ей. Так, бізде метка бар, енді рашқа кіріп кетеміз ба? Ей, мына жақта бір адам. Мә, ей, зажимать етіп тастаймыз. Ей, мынаның басына келеміз. Ей, мынаны зажимать. Ей, ей, мына жақтан үшінші адам келді мына жақтан. Ебай, достар, мына жақта қырылыс болып жатыр. Енді мына қашып кетпесем, мына жаным аз болып жатыр. Енді мына жақтан стенканы қоямыз да, енді бір горизалинді алып алып. Мына жақта горизалин жоқ екен ғой, жоқ екен ғой вообще. Так, енді мына жақтан өліп қалсам, енді шанс жоқ, достар, қайтып тірілмеймін. Енді мына жақтан, мына жақта екі адам, үш адам қырылып жатыр. Мына жақтан келемін де, мен жағаласып бір зажимать етіп кетпесем болмайды. Мына жақтан амал жоқ. Енді мына жақтан бір айналып бармасам, енді тірі қалудың жолын істеу керек, достар. Енді мына жақтан әр отрядқа кіре беретін болсам, енді бір отряд келіп, енді бір мені жабылып тастаса, болмайды да, достар, ұят болып қалады. Сол үшін мына жақтан бір оружиені алып алайық. Енді бір әдемі бір оружие табу керек болып отыр. Енді мына жақта бір нормально қылып енді адам өлтіріп алдық. Енді амалдап мына жақтан енді бір адам шықпаса, енді мына жақтан бір адамды кездестіріп алмасам, зор болушы еді. Енді мына жақтан бір отряд шықса, иә, достар, мына жақтан бір отряд келіп, барсылдатып бір мені бір айып салмаса болды. Енді мына жақта бағана көп отряд түскен еді, по идее. Че то мына жақтан көрінбей жатыр ғой. Мына жақтан звугымызды көтеріп аламыз. Пока что біздер мына жақтан адамды көрген жоқпыз. Енді мына жақтан бізде звугымызды нормально қылып алдық. Енді мына жақтан бізде че то отрядтар жоқ, достар, барлығы кетіп қалғандай ма, достар? Мына жақта Ан 94-ті алмаймыз. Мына жақтан ремонтный наборды жеп алайық. Мына жақта тағы дубинка жатыр екен. Е, достар, бізде пикте атыс болып жатыр ғой, че то картадан көрсетіп жатыр. Енді сол жаққа барамыз да, достар, сол жаққа бір жағаласып, арттан атып кетпесем, енді бір қыстырылып қалу керек қой, достар, любой жерде қыстырылып қалу керек қой, достар. Мына жақтан бір луттарды алып алайық, жинап жинап сразу барайық. Енді, достар, аналар кетпей тұрғанда. Че то мына жақта бір лут істемеген ау деймін, достар. Мына жақта бір луттарын алмаған сияқты ғой көбісін. Енді мына жақта атысып жатыр. Мына жақтан келеміз да, біз көтереміз, басына кетпей жатыр. Ей, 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 көті боқ кетті анау, біреуіне кетті. Енді қасында екінші дос кетті ма анау? Ей, көтер мынаны. Че то мына жақтан бір отряд жүр ау деймін, достар. Мына жақта қырылыс болып жатыр ғой өзара. Бір арттан бармасам, мына жақтан, ей, мына жақтан стенкасын жарамаймын. Енді мына жақтан арттан бармасам, болмайтын сияқты, достар. Мына жақтан келеміз да, и басына келеміз да. Мә, и мә, ебать, достар, екеуін сразу жатқызып тастағансың ғой, иә. Прицел қалай кетті өзі, ема, достар? Сразу екеуін жатқызып тастаған қалай кетті? Ебать, достар, че то пока что нормально, достар, бізде төрт килл бар. Енді нормально, достар. Так, мына жақтан парафалда тұра берсін. Енді юмп мен парафал енді нормально сияқты, достар. Ауыстырмай ақ қойып жүре берейін. Енді мына жақта адамдар пока что жоқ. Ал оға дейін біз енді мына жақтан бір магазиннің лутын алып алмасам, мына жақта менде шлем бірінші уровень екен ғой, ебать, достар. Соны ауыстырып алайық. Сосын аптечка, сосын бізде коризалин емес, так, ауа жұтатын ба, сондай, короче, достар. Енді бір броня алып алайық. Сумка и броняны алып алдық, достар. Енді сканерді алып алайық. Енді әдемі болып қалды, достар. Енді бір уронды бір кішкене бір 10 хпға болсын азайтады енді броня болсын. Мына жақта бізде че-то адамдар жоқ, барлығы қырылып отыр мына жақтан. Ебать, достар, киллдар шығып жатыр ғой тоқтамай. Так, енді мына жақтан бізде аптечкаларды алып алдық. Мына жақтан енді че-то пока что қазір адамдар көрмей жатырмын, достар. Бір қырылыс болып жатқан жоқ ау деймін, иә, мына жақта, достар. По идее, мен Микоштан қашып жүр едім, иә, достар. Мына жақта бір Микош жүр, барлығымыз отрядпен қашайық деп, иә. Че-то, достар, че-то мына жақта адамдар көрмей жүрмін. Мына жақта, достар, өзім іздеп жүрмін ғой мына жақта адамдарды. Че-то мына жақта адамдар жоқ әлі, достар. Енді мына жақтан бір пиктен сәл асыға түспесем болмайтын сияқты ғой, достар. Мына жақтан жүре беріп, уақыт өтіп кететін сияқты. Енді сәл пиктің жандарына барып, енді адамдар бар ма, жоқ па, көрейік. Енді мына жақта самолет ұшып бара жатыр, бізде зона жақындап жатыр. Енді біз зонаның ортасында екенбіз. Енді нормально, енді пик, по идее, ортасында ғой. Мына жақтан бір адамдарды көрмедім. Мына жақта че-то лутать еткен сияқтылау ма, достар? Че-то мына жақта луттар жоқ. Енді мына жақта бір монета бар екен, енді соны алып тастайық. Мына жақта ештеңе жоқ. Мына жақта бір крысовать етіп отыра берсе, бәле ғой, иә, достар. Мына жақтан бізде адамдар келіп жатқан жоқ. Енді мына жақтан монетаны алып алайық. Енді бізде 600 монета болды. Енді бізге монетаны енді бір аптечка сондай алуға болмаса, енді дым көмегі жоқ. Енді біз отрядпен ойнап жатқан жоқ болғаннан кейін. Енді мына жақта бізде адамдар қаяқтасыңдар? Менен бөлек 25 адам. Ей, міне, кімді айтсын, сол келеді дегенде, мына жақтан бір адам шығып қалған жайы бар. Енді мына жақтан ат атамыз да, келеміз да, и пах, пах, ей, мә, ей, че-то кетпей қалды мынаның басына. Көтеріп жатырмын, тимейді ғой, достар. Кімді айтсын, сол көрінеді дегендей, достар, шығып қала салған. Қалай кетті, достар? Ебать, достар, адам қайда, қайда деп жүргенім, мына жақтан шығып қалса бола ма? Енді өзі солап жүрген сияқты ғой, достар. Ал енді біз мына жақтан айналып барайық. Енді мына жақтан келетін сияқтылау ма ол, по идее? Мына жақта үйдің ішінде жүр екен ғой крыса арама. Мен ол емес, ол мені іздеп жүр ғой, по идее, да, достар. Мына жақтан енді екінші этажға емес, мына жақтан бір, мына жақтан қашып кетсек, бағана қырамыз, жоямын деп отқан. Енді Микош енді осындай болып қалды. Енді кешіріңдер, достар. Мына жақта бір отряд көрген сияқтылаумын ба? Мына жақтан қаша берейік десем, бәле ғой, иә, достар. Мына жақтан енді күтіп алайық. Енді мына жақтан шыға ма екен ол? Шықса, енді атып тастайық. Ей, мына жақтан келіп жатыр екен как раз. Келеміз. Мә, ей, мә, че-то басы кетпей қалды, достар, мына. Ей, мына жақта арты, артымнан, ебать, достар, мына жақта үш адам келіп жатыр. Ебать, қашу керек. Ебать, енді қашу керектен жараспай қалған. Ей, мына жақтан тағы бір адам, мына жақтан еще төрт адам мені жан жақтан қысып жатыр. Мына жақтан навыкта жайып жатыр. Ей, мынау, ебать, достар, маған жабылып кетті ғой мыналар. Ебать, еще күліп эмоция істеп жатыр, таниды ма деймін, достар. Ебать, достар, енді келесі видеода енді басқа челлендж істейтін боламыз. Енді лайктарыңды басып, каналға тіркеліп кетсеңдер болады. Енді отрядқа қарсы енді ұтылып қалған жайымыз бар енді. Ал всем удачи! Видео ұнайтын болса, лайктарыңды басып, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Ал всем удачи, давайте!